Кеш жарық қымбатты бауырластар, үйлеріңізге амандық пен тыныштық болсын. Кешкі Бішкек газетінде «Құдай бәрін көріп тұр» деп аталатын мақала жарияланды. Бұл мақалада Марат Қалмановпен өткізген сұхбат туралы жазылған. Ол өзінің өмірінде болған оқиғамен бөліседі. Оның әңгімесінен бірнеше үзінді келтірместен бұрын, мен сізге киелі жазбада жазылған бірнеше сөздерді қарап шығуды ұсынамын. Бүгінгі біздің сұхбатымыздың тақырыбы «Құдай сені көріп тұр» деп аталады. Забур жырында біз жаратушы Құдай туралы келесі сөздерді оқимыз. Құлақты жаратқан Тәңір әлде естімей ме? Көзді жаратқан оның өзі әлде көрмей ме? Шынында да, бізге көз бен құлақ берген Құдай бізді естуі және көруі керек қой. Алайда бұл күнделікті өмірімізде қалай болады? Жаратылыстың басталуы кітабында Ыбырайымның өмірімен байланысты бір оңай емес оқиға бізге жазып қалдырылған. Құдай оған мұрагерді, сонымен бірге үлкен халықты уәде етті. Ол бұл уәдесін өзі белгілеген уақытта орындады. Алайда күту үдерісінде ол Құдайдың өз уәдесін орындауына көмектесуді ұйғарды. Сөйтіп өзін әлекке салып, көптеген қиындықтарға тап болды. Тыңдаңыздар. Ыбырайымның әйелі Сарай бала көтермеген еді. Ал оның Ажар атты мысырлық күңі бар болатын. Сонда Сарай күйеуіне, жаратқан ие маған ана болуды сыйламаған екен. Ал енді күңіммен жақындас. Мүмкін соның арқасында балалы болармын, деп ұсынды. Ыбырам бұған көніп, Сарай оған мысырлық күңі Ажарды қосты. Бұл Ыбырамның Қанахан жерінде тұрғанына 10 жыл болған кезде еді. Ыбырам Ажармен жақындасып, оның бойына бала бітті. Мұнысын білген күң қожайыны Сарайға менсінбей қарай бастады. Сонда Сарай Ыбырамға, менің жәбір көруіме сен кінәлісің. Күңімді саған өзім қосқан едім. Ал енді ол бала көтергенін білгеннен бері мені менсінбей жүр. Сен екеуміздің арамыздағы дауды жаратқан енің өзі шешсін деді. Ыбырам, күңің өз қолыңда. Не істеуді дұрыс десең, соны істе деп жауап берді. Содан Сарай Ажарға қысымшылық көрсете бастады. Сол себептен Ажар оның қасынан қашып кетті. Жаратқан енің періштесі Ажарды ен даладағы бір су көзінің қасынан Шурға баратын жолдағы құдық басынан тауып алды. Періште оған тіл қатып, Сарайдың күңі Ажар, қайдан келе жатырсың, қайда бет алдың деп сұрады. Ол, мен қожайыным Сарайдан қашып келе жатырмын, деген жауап берді. Жаратқан енің періштесі оған, сен қожайын әйеліңе қайтып бар, оның айтқанына көн деді. Періште Ажарға жаратқан енің мына сөзінде жеткізді. Мен сенің үрім бұтағыңды сансыз көбейтемін. Жаратқан енің періштесі сөзін әр қарай жалғастырып оған былай деді. Сен жүктісің, ұл туасың. Оның атын Ысмағұл, Құдай құлақ асады деп қоясың. Өйткені жаратқан ие сенің зарыңа құлақ асты. Ысмағұл асау құландай еркін кезіп жүретін адам болады. Ол бәріне қарсы, бәрі де оған қарсы күреседі. Осылай ол барлық ағайындармен жауласып өмір сүретін болады. Ажар өзіне тіл қатқан жаратқан иені маған көз қырын салатын Құдайсың деп атады. Себебі Ажар, мен өзіме көз қырын салатынды осында көрдім деді. Маған көз қырын салатын Құдайсың. Құдай бәрін көреді әрі естиді. Ол осы жас әйелдің жағдайы мен қайғысын көрді. Ол егде тартқан ерлі зайыптылардың жағдайын көрді. Құдай сенің қиыншылықтарың мен уайымыңды да көріп тұр. 93-ші Забур жырында біз құлақты жаратқан Тәңір әлде естімей ме? Көзді жаратқан оның өзі әлде көрмей ме деп оқимыз. Кешкі Бішкек газетінде өзі туралы әңгімелеп берген Марат Қалмановтың жағдайында Құдай көрді. Осы мақаладан бірнеше үзіндіні тыңдаңыздар. Қалай Иса Мәсіхтің ізбасары болдыңыз деген сұраққа ол былай деп жауап берді. Бұл ұзақ оқиға. Мен мектептегі оқуды аяқтаған соң бірден әскер қатарына шақырылдым. Сөйтіп, Ауғанстанға интернационалдық борышымды өтеуге жіберді. Кандагарда артиллериялық жасақтың қатарында қызмет еттім. Ол жерден Құдайдың кереметімен елге тірі қайта оралдым. Бұл 1986-1988 жылдардың арасында. Совет әскерлерінің Ауғанстаннан бүтіндей көшіп шығардан сәл ғана алдым болатын. Менімен қызмет еткен көптеген жігіттер соғыстан қайтып оралмады.
Өмір мен өлімнің ортасында өткізген 1,5 жыл мен үшін қатал сынақ болды. Жорық пен соғыс жағдайында қалай болса солай тамақтандық. Өте сирек ұйықтайтын едік. Үйге тек тәнім ғана, сонымен бірге жан дүнием де ауру болып қайта оралдым. Ол әр қарай өзінің жолын былай деп әңгімелейді. Сол кездері соғыстан оралған соң, өзіңе келіп, әр қарай өмір сүру үшін бұл жерде арнайы реабилитациялық орталықтар әлі жоқ болатын. Біз, ардагерлер, ауғандықтар жыл сайын жиналамыз. Менің жолдастарымның біразы соғыстан кейінгі есеңгіреуді жеңіп, өмірде өз орнын тапқанын, ал көпшілігі өзін игере алмай араққа салынып кеткенін көрдім. Менде асқазанның ойық жарасы бар еді, және бүйрегім де ауыратын. Бірақ мені тек тәндік аурулар ғана мазалаған жоқ. Сонымен бірге жан дүниемде жан тыныштығы болмады. Соғыста болған сұмдық жағдайларды ұмыта алмадым. Жиі арақ ішетінмін. Өзім Талас облысында дүниеге келгенмін. Сондықтан жан тыныштығын іздеп, Манастың күмбезіне көріпкелдер мен балгерлерге баратынмын. Олардан жауап аламын деп ойлайтынмын. Бірақ бұнымнан түк те шықпады. Ал менің әкем сенуші мұсылман болатын. Ол мені исламға кіргізуге тырысатын. Мен бірнеше рет жергілікті молдалармен кездестім. Мұсылман сенімінің мәнін түсінгім келді. Бір күні молданың қасына барып, өзімнің дұрыс емес қылықтарымды мойындадым. Өзімнің күнәларымнан арылып, қалай кешірім алуға болатыны туралы ақыл кеңес сұрадым. Ол маған мардымды ешнәрсе айта алмады. Мешітке бар, намаз оқы, қалғанын жүре тұра көре жатармыз деп жауап берді. Менің жанымды қинаған сұрақтарға беделді молда жауап бере алмаған соң, мешітке барғым келмей қалды. Бішкекке көшіп кеттім. Жеке кәсіпкерлікпен айналыстым. Бір күні менің қолыма Жарқын жол газеті түсті. Әуелі мен ешнәрсе түсінбедім. Содан кейін қауымға барып, мені қызықтырған сұрақтарға жауап алдым. Жаратқан ие өзінің адасқан ұлдарын кешіреді. Уағыздарын тыңдап жүрдім. Қандай да сәтте көптеген жылдар бойына өзіміз деген жан тыныштығын сезіндім. Иә, Құдай Ажардың басына түскен қиыншылықты көрді. Құдай Мараттың да қиындықтарын көрді. Құдай бізге немқұрайлы қарамайды. Сондықтан біздің тақырыбымыз Құдай сені көреді деп аталады. Құдай сізді көріп тұр, дәл қазір. Марат әр қарай былай деп әңгімелейді. Әкем, сен сеніміңді саттың. Неге қайдағы бір бөтен Құдайға табынып жүрсің деп айтты. Мен оған протестанттық қауымда іздеген нәрсемді таптым деп жауап бердім. Бірақ алғашқы жылдары әкем менің таңдауымды түсінбей жүрді. Дұрыс жолмен жүрмедің, қайтадан өз дінімізге қайт деп шақырумен болды. Оны тек бір ғана нәрсе тоқтататын. Мен арақ ішуді тоқтаттым. Отбасымдағы қарым-қатынас қалпына келді. Үйлену тойынан кейін 1 жылға жетпей әйелім кетіп қалды. Мен тіпті отбасымды қалай асырауды да білмедім. Әйелім бірнеше айдан кейін қайтып келді. 1 жыл бірге тұрдық. Әйелім қайтадан кетіп қалды. Жүйкем әбден тозып, арақ ішіп, жанжал шығаратынмын. Әйелімді ұрып соғып қорлайтын едім. Сонша жыл бойына есеңгіреп өмір сүрдім. Ауруымның үстіне ауру қосыла берді. Жан азабы адам төзгісіз болды. Қауымға бірінші рет барған кезде жүрегімде тыныштық пен жеңілдікті сезіндім. Осы жан тыныштығын өмір бақи іздеген едім. Ал қауымға барып жүргеннен кейін 1-2 айдан соң соғыс ардагерлерін медициналық тексеруден өткізу үшін мені емханаға шақырды. Мен сол жерде есепте тұратынмын. Дәрігерлер асқазандағы ойық жарам мен бүйрегім толығымен қайта қалпына келгенін көріп таң қалысты. Олар бұлай болады деп күтпеген еді. Менен Қытай әдістерімен емделіп жүрген жоқсыз ба деп сұрады. Ал мен жай қауымға барып жүрмін. Мен үшін сенуші бауырларым мінәжат етті деп айттым. 1 жылдан соң емханадан есептен алып тастады. Осы мақала Құдай бәрін көріп тұр деген атқа лайықты. Иса Мәсіхтің ізбасарлары ауырады, әрі қайтыс болады. Алайда, Иса Мәсіх арқылы Құдайға келген кезде біздің өміріміз мағыналы болады. Біз жан тыныштығына ие боламыз. Марат былай дейді. Сонша жыл бойына есеңгіреп өмір сүрдім. Ауруымның үстіне ауру қосыла берді. Жан азабы адам төзгісіз болды.
қауымға бірінші рет барған кезде жүрегімде тыныштық пен жеңілдікті сезіндім. Осы жан тыныштығын өмір бақи іздеген едім. Жохан жазған ізгі хабардың бастапқы бөлігінде Исаның алғашқы ізбасарларын, шәкірттерін соңынан еруге шақырған туралы айтылады. Тыңдаңыздар. Филипп те Әндір мен Петр тұратын Бетсайда қаласынан еді. Филипп Натанаилды тауып алып, оған: «Біз Мұса Тауратта жазған басқа пайғамбарларды өз жазбаларында айтып кеткен Мәсіхті таптық. Ол Назареттік Жүсіптің ұлы Иса» деді. Бірақ Натанаил: «Сол Назареттен не жақсылық шығар дейсің?» деп жауап қатты. Филипп оған: «Келіп өзің көр» деді. Иса өзіне қарай келе жатқан Натанаилды көргенде: «Мынау қулық сұмдығы жоқ нағыз Исраилдік» деді. Натанаил: «Сіз мені қайдан білесіз?» деп сұрады. Иса: «Сені Филипп шақырмай тұрып, інжір ағашының астынан көріп едім» деді. Натанаил өзін Исаның інжір ағашының қалың жапырағының астынан көре алғанына қайран қалды да: «Ұстаз, сіз Құдайдың рухани ұлысыз, Исраилдың патшасысыз. Соған көзім жетті» деп жауап берді. Иса оған: «Мен сені інжір ағашының астынан көрдім дегенді ғана айтқанда, маған сендің, әлі бұдан да зорды көресің» деді. Сендерге өте маңызды шындықты айтайын. Бұдан былай көктің ашылғанын көресіңдер. Сонда Құдайдың періштелері көкке көтеріліп кетіп, әрі Құдай тағайындаған билеуші маған түсіп келіп тұратын болады. Иса Мәсіх Натанаилды көрді. Ол сізді де көріп тұр. Құдай сізді көріп тұр. Ажар дер кезінде Құдайдың дауысын естіп, оған мойынсұнды, әрі оның батасына ие болды. Сондықтан сіздің де солай істеуіңіз маңызды. Немесе күнәларына кешірім алған және жанын сауыққан Марат сияқты әрекет етуіңіз керек. Өзім өмір бақи іздеген жан тыныштығын сезіндім. Немесе Натанаил сияқты әрекет ету қажет. Ол өзінің сұрақтары мен күмәндарымен Иса Мәсіхке келді. Исаның алдына келіп, тізерлеп тұрып, жүрегіңіздегі бар нәрсенің бәрін оған айтыңыз. Есіңізде сақтаңыз. Құдай сізді көріп тұр. Оның алдына келіңіз. Иса Мәсіх сізді күтуде. Осымен мен сіздермен қоштасамын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын ағайын. Қымбатты тыңдарман, біз осымен бүгінгі бағдарламаны аяқтаймыз. Егер сіз бүгінгі бағдарламадан өзіңіз үшін пайдалы мағлұмат алған болсаңыз, немесе сізде қандай да сұрақтар туындаған болса, егер сіз өмірдің қайнар көзі болған киелі жазба кітабына ие болуды қаласаңыз, бізге хат жазып жіберіңіз. Сіз Орта Азияда тұратын болсаңыз, біз сізге хабарларымыз жазылған аудио таспа немесе киелі жазба кітабын сыйлық ретінде салып жібереміз. Біздің электрондық поштамызға хабарласуыңызға болады. Біздің электрондық адресіміз mostik7 айқұлақ inbox.ru. Сонымен бірге +7 707 385 83 93 нөміріне хабарлама жіберуіңізге де болады. Сізге осы нөмірде WhatsApp, Viber, Telegram жүйелері іске қосылғанын хабарлаймыз. Мен қайталаймын. +7 707 385 83 93. Сізден келген әрбір хат немесе хабарлама үшін біз өте қуанышты боламыз. Жаратқан ие сізді және жақындарыңызды қорғап, аман сақтасын. Жеңіс берген Исағамады қайтып табынамын. Шындықта рухын мен жалғыз оған табынамын. Өмір кітабына жазды есімімді өз қанымен. Жаралары арқылы жазды дерттерімен. Айқыш ағаш көтерген иеме табына. Айқыш ағашқа түйілген иеме мойынсына. Әр тамшы
соған табынамын. Өмір кітабына жазды есімімді өз қаныммен. Жаралар арқылы жазды дерттерімнен. Айқыш ағаш көтерген иеме табынам. Айқыш ағашқа түйрелген иеме мойынсынам. Әр тамшы қанына төгілген айқышта алғысымды айтам Исаға. Әр тамшы қанына төгілген